қысты көктем алмастырып, суықты жылылық жалғайтын, тіршілік елері оянатын кезең басталды. Жалпы ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мерекесін қазақ халқы қалай тойлайды? Ендеше біз бүгін бағдарламамызда осы туралы айтпақпыз. Алматы Лайф бағдарламасы басталды. Балалық шақтан бері танысты. Уақыт сынынан өткен игі дәстүр. Ақсайынан. Ұлыстың ұлы күні әз Наурыз қаншама ғасырдан бері түркі халықтары тойлап келе жатқан мейрам. Кейбір деректерге сүйенсек, Наурыз Орта Азия мемлекеттері арасында 5000 жыл бойы аталып өтуде. Осы лекте қазақ ұлты да ұлы мейрамды ұлықтайтыны сөзсіз. Өткені табиғат ананың оянып, көктем мезгілі жетіп, жер бетіндегі барша тіршілік атаулының жаңа өмір бастайтын керемет кезеңді қарсы алу біздің салт-дәстүрімізден қалыс қалмайды. Бір сөзбен айтқанда, ұлыстың ұлы күні Қазақстан үшін ең қастерлі әрі ауқымды мейрам. Қысты көктем алмастырып, суықты жылылық жалғайтын, тіршілік елері оянатын кезең басталды. Жалпы ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мерекесін қазақ халқы қалай тойлайды? Ендеше біз бүгін бағдарламамызда осы туралы айтпақпыз. Алматы Лайф бағдарламасы басталды. Тарихи тамыры тереңнен бастау алатын әз Наурыз ырыс пен ынтымақтың, татулық пен еңбектің, байлық пен молшылықтың белгісі. Алайда еліміздегі аумалы төкпелі уақытта, әсіресе кеңес заманның алғашқы кезеңдерінде 1920-1925 жылдары бұл діни мереке ескіліктің сарқыншағы деп есептеліп тойлауға тыйым салынды. Соңғы рет 1926 жылы аталып өткен Наурыз мейрамы Қазақстанда 1990 жылдардың басында қайта жанданды. 2001 жылы Наурыз мейрамы мемлекеттік мереке ретінде жарияланды. Бүгінде Наурыз мерекесі халқымызда зор ықыласпен тойланатын нағыз халықтық сипаттағы салтанатымен қайта қауышып, 2010 жылдан бастап тұңғыш президент жарлығымен Қазақстанда Наурыз мейрамы 3 күн бойы тойланатын болды. Наурыз ежелгі заманнан қалыптасқан жыл бастау мейрамы. Қазіргі күнтізбе бойынша Наурыздың 22-ші жұлдызы күн мен түннің теңесуі кезіне тұспа-тұс келеді. Көне парсы тілінде «нава» жаңа, «разанг» күн, яғни жаңа күн деген мағынаны білдіреді. Сонда яқы қазіргі парсы тілінде «но» жаңа, «роуз» күн, яғни жаңа күн дегенді аңғартады. Қай жағынан да зерттеп зерделесек, жаңа күн жыл басы дегенді меңзейді. 11-ші ғасырдың өзінде ұлы ғалым әрі ақын Омар Хайям жұлдыздар мен шоқ жұлдыздардың толық циклді аяқтағаннан кейін, яғни бастапқы нүктесіне келіп, жаңа жолды, жаңа шеңберді қайта бастайтынын байқаған. Бұрынғы заманда да, қазіргі кезеңде де Наурыз мерекесін атап өту қазақ халқы үшін киіз үймен тығыз байланысты. Себебі ертеде қазақ үй көшпенді халқымыздың негізгі баспанасы болса, дәл қазіргі таңда ата-баба әдет-ғұрпын ұрпаққа аманат етіп жеткізетін құралғы іспеттес. Наурызды тойлау барысында қазақ үй, ұлттық өнер, ұлттық киім және Наурыз көже маңызды рөл атқарады. Енді осылардың әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтсек. Бүгінгі таңда қазақ үйдің әртүрлі заманауи үлгілері бар. Біз соның бірінде тұрмыз. Мұнда жалпы кез келген мерекені өткізуге болады. Сондай ақ жай қыдырыстап демалуға болады. Ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мейрамы дәл осы қазақ үйде өтпек. Киіз үй
орталық және Орта Азия көшпенді халықтарының тез жығып, шапшан құруға, яғни көшіп қонуға ыңғайлы үйі. Нақтырақ айтсақ, қоныстан қонысқа көшіп жүру жағдайына қолайлы құрама үй. Қазақ үйлер дөңгелек, толық күмбезді болды. Киіз үй формасының дөңгелек түрде алынуы, барлық бөлшектерінің бір-бірімен айналмалы, қозғалмалы етіп жалғастырылуы, киіз үйді жел екпініне, жер сілкінісіне төзімді етеді және киіз үйдің мұндай қасиеттері кездейсоқ құйын-соқ не қатты дауылға шыдамай құлаған жағдайда үйлерді аз ғана шығынмен қайта тұрғызуға мүмкіндік береді. Шаңырақ киіз үйдегі кеңістік қазақ дүниетанымының тоғысқан жері. Ғаламның моделі саналған киіз үй бүкіл ғаламшар мен адам арасын байланыстырушы киелі орын. Қазақ үйдің киесі шаңырақтан бастау алады. Қазақ үйдің ішін халқымыз түрлі жасау жабдықпен толтырып қойған. Онда әрі сәндік, әрі көкбөрі туралы аңыздарға жүгіне отырып, қасқыр сынды алуан түрлі атып алған аң терілерін керегеге іліп қояды. Оған қоса ұлтымызға қажетті түрлі құрал сайман, өткен кезеңде керекті қару-жарақ болса, бүгінде кәдесі ретінде көзге бірден шалынады. Ұлтымыздың киелі шаңырағы қазақ үй. Кең, жарық, әдемі. Жалпы мұнда қазақы ою өрнектермен нақышталған. Қарасаң, көз тоймайды. Осындай қазақтың киелі шаңырағын заманауи үлгіде жасап, оны ұлтымыздың ұлы мұраты үшін пайдалану игі жақсы үрдіс. Қазіргі таңда Алматының ішімен қала сыртында қазақ үйлер көптеп кездеседі. Олар әсіресе шетелдік туристерге қазақ ұлтының болмысын көрсету үшін ауадай қажет. Сонымен қатар әз Наурыз мерекесін қазақ үйде қарсы алу шын мәнінде тамаша көңіл күй сыйлап, өткенімізге оралғандай әсер сыйлайды. Ал нағыз қазақтың баспанасында ұлттық нақыштағы киім-кешек пен ұлттық аспаптарда ойнайтын өнерпаздарымызды көргенде көкірегіңізді қуанышпен бірге біз осындай ұлттың жалғасымыз деген мақтаныш сезімі кернейді. Ұлыстың ұлы күні әз Наурыз әлбетте қазақ ұлтының ұлы өнерімен бастау алады. Ендеше бірге тамашалайық. Қызығы Наурыз мейрамын қарсы алу барысында ұлтымыздың ұлы өнерін көрсету алғашқы орында тұрады. Өйткені музыка адамзат мәдениетінің байлығы ішіндегі мұхиттай шексіз ғажайып дүние. Оның адам жан дүниесіне тигізетін әсері орасан. Сондықтан саз әлемін шынайы ықыласпен қабылдау арқылы ғана түсінуге болады. Қаншама ғасырлар бойы жинақталған музыкалық қазына ұшы-қиыры жоқ, аса мол мұра. Біздің халық өнерінің қоры шексіз де музыкалық аспаптардың түрі көп болғаны анық. Өткен ғасырлар үніне құлақ түрсек, біздің ата-бабаларымыз тастан, ағаштан, өсімдіктен, малдың терісінен, сүйегінен, мүйізден, ішектен, қылдан, тағы басқа алуан түрлі заттардан дыбыс шығаруға болатынын аңғарып, қарапайым музыкалық аспаптар жасады. Өнеріміз бен ұлттық аспаптарымызды өскелең ұрпаққа насихаттау әсіресе айтулы үлкен мәдени іс-шараларда белең алады. Осында екі жолда ұлттық өнерді жалғап жүрген топтың бірі Сүйінбай сазы фольклорлық этнографиялық ансамблі. Әлемді тамсандырып жүрген өнер иелері ұлыстың ұлы күні сынды еліміздегі жалпы халықтық мерекелерде халыққа қалтқысыз қызмет етуден жалыққан емес. Девчонки!
Улыстың олы күні әз науырыс әдемі ақтасырақынан баста олад, енеше астан ауыз дейік. Наурыз мерекесінің ұлттық болмысын беріп, айнадай көрсететін қазақтың ұлттық киімдері. Олар ерлерге және әйелдерге арналған болып, екі түрге бөлінеді. Сондай-ақ, олар этникалық және климаттық жағдайлар ескеріліп, ежелгі дәстүрлер бойынша тігілгенді. Қазақтарда ішкі, сырттық, сулық, бір киер, сәндік және кейбірінде салтанат құрып киімдері болады. Бір киер киім деп, қымбат маталардан әшекеліп тігілген, той думандарға, жиындарға барғанда, жат елге сапарға шыққанда киетін сәнді киімдерді атаған. Қазақтың ер азаматтары мен қыз келіншектері жастарына сай алуан түрлі ұлттық киімдерді киген. Қазіргі таңда олар заманауи үлгіде қайта жасақталып, ортамызға оралуда. Десе де дәстүрлі өнерді дәріптеп жүрген өнер иелері ұлттық киімдерімізді жарқырата киіп, үнемі көз алдымызға ұлттық болмысымызды әкелуде. Қазақы бас киім дейсіз бе, шапан шекпен, камзол көйлек пе, тіпті аяқтағы саптама етіктің өзі сүйкімділігімен әрі ыңғайлы, әрі пайдалы болуымен ерекшеленеді. Бүгін бағдарламамызда қазақ эстрадасының жарық жұлдызы Шахизада ханымның үйіне қонаққа келіп отырмыз. Ұлыстың ұлы күні әз Наурыз мейрамын осында қарсалып, Наурыз көжені бірге жасаймыз. Сәлеметсіздер ма, қош келдіңіз. Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Шахизада апай. Рахмет. Құдай қонақ болып кеп қалдық үйімізге. Өте қуаныштым. Өте қуаныштым. Келіңіз, келіңіз Наурыз көжеге, иә, дастарханға келіңіз. Қош келдіңіздер. Рахмет. Ұлтымыздың ұлық мейрамын Наурыз көжесіз елестету мүмкін емес. Сондықтан біз қазақ отбасы Наурызды қалай қарсы алатынын және ұлттық тағамды қалай жасайтынын көру үшін танымал өнер иесіне арнайы ат басын бұрып бардық. Хабарымызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгін мен Шахизада ханымның міне асханасындамын. Мен де орамал тағып, бірге Наурыз көжені жасаймыз. Онда бірге тамашалаңыздар. Апай, сіздің асханаңызда тұрмыз. Мінекей бүгін білесіз, ұлысының ұлы күніне сізбен бірге Наурыз көжені жасайым. Жалпы мен Наурыз көжені өзімнің анамнан білген бойынша білемін, жеті тағам қосылады, бірақ бүгін сіздікін үйренгім кеп тұр. Ол да артық етпейді өмір жолында, және көрермендерімізге бір әдемі Наурыз көжені ұсынсақ, қалай қарайсыз? Иә, сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Мына келіп жеткен ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Жаңа жыл, жаңа жылға дейін аман-есен жетіп, осындай еліміздегі тоқшылық болсын, тыныштық болсын. Мына мен шаңырағыма келіп жатқан екесіздер, көп рахмет. Ал енді бірінші енді мына көріп отқан боларсыздар, ет, жылқының еті, жылқының еті, қазы, сондай сорпасына, қазының, жылқының етінің сорпасына мен қазір жүгерін салам, сосын мынау бидай, бидай, сосын мынау бұршағымыз бар. Содан кейін енді бұрш бар, тұз бар, су бар демекші, сонымен өзі 8-9 болып қалды. 9 болып қалды. Енді қазір менің қазанымда қазір сорпа қайнап тұр. Енді осылардың бәрін қазір салып, бәрін араластырып, бұларды алдын ала пісіріп аламыз, өйткені байқап тұрған боларсыз. Бәрін араластырып болғаннан кейін мен негізі айранды соңынан ғана құйып араластырам. Оны мысалға мынаған құйып алсам, мына ыдысқа, иә, жеке құйып алып, кішкене салқындатып алып, өйткені айран іріп кетеді ғой ыстыққа. Сондықтан асықпау керек. Ең соңында, жарайды, ең соңына қалдырайық онда. Онда бастайық. Бисмилла деп. Міне, сорпам да дайын. Еттің сорпасы. Бисмиллахиррахманиррахим. Бізде Наурыз көже болайын деп тұр. Өзіме сенімдімін. Міне, жүгері. Рет-ретімен мен сізге ақырын бере берейін. Сізге ыңғайлы болу үшін. Сіз бере берсеңіз, мінекейіңіз, бұны да араластырып қоямыз. Ет саламыз мінекей. Сіздің әдісіңізбен деп айтып жүремін ғой мен. Шахизада ханымның әдісімен Наурыз көже жасаймыз. Мүмкін дәмі бөлек болар, оны бірге көреміз. Бұршақ саламыз. Бұршақ кетті. Бұлардың бәрін алдын ала пісіріп алған дұрыс болады. Өйткені әрқайсысы әртүрлі піседі ғой, уақыттар әртүрлі. Сосын жаңа етті пісіріп алғаннан кейін еттің сорпасына мына күріш саламыз. Қазір тұзын көреміз да. Егер тұзы, енді еттің тұзы бар негізі.
Егер тұзы дұрыс болатса, онда тұздык азғана ғана ырым жасаймыз. Аха, сосын жа бұрышты да, қара бұрышты. Сапасы дейді ғой. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей деген бар. Сол еңбекпен жасап жатқан көжеміз, қазір қарнымыз бәріміздің қарнымыз тояды. Тойымды көже. Қазанымызда үлкен екен шынымен де. Иә, қазанда үлкен. Бәріңізге жетеді, Құдайға шүкір. Көршілерімді де шақырдым. Қазір көршілерім келіп отыр, құрбыларым келіп отыр қазір. Тамаша. Иә. Қазір мен тұзын көріп жіберейін. Дәмді ме екен? Тұзы деген керемет. Қазір мен кішкене қара бұрыш қосып жіберейін, қара бұрышта кесіп жіберсем. Тұз қажет емес, тұз бар деді. Тұзды кішкене ырымдаймыз қазір. Ырымдайсың ба? Негізі тұзы бар, бірақ ырымдаймыз. Қазір ана айран қосқан кезде, ырымдап қоямыз осылай. Иә, енді наурыз көже. Жылқының соғым, сүрленген ет, сүрленген етке, қазығарта, ішінде қазығарта ет. Иә, иә, бәрі бар. Наурыз көже ұлыстың ұлы күні жасалатын қасиетті ас, ұлттық тағам. Оған тары, арпа, бидай, бұршақ, күріш сияқты жеті түрлі дән мен дақыл қосылады. Түркі халықтарының ұғымында жеті саны қасиетті саналғандықтан наурыз көжеге де жеті түрлі дәм қосылады. Оған қоса ол тоқшылық пен ырыс, келер жылғы молшылықтың жоралғысы ретінде наурыз тойында әрбір шаңырақта міндетті түрде әзірленген. Халықтық дәстүр бойынша оған бидай, тары, сүрет, бұршақ, сүт, су, тұз сияқты кем дегенде жеті түрлі азықтық заттар міндетті түрде қосылуы тиіс. Тақ санын сақтап мұндай заттар көбейтіле беріледі. Соғымның арнайы сақталған мүшелері қазы, қарта, шұжық, тағы басқалар қосылады. Ол негізінен бидай көже, тары көже секілді әзірленген. Өткені республикамыздың әр өңірінде наурыз көженің құрамы әртүрлі дайындалады. Ал бастысы бір қағида бар. Ол наурыз көжені халық арасында тілеу көже, көп көже деп те атай береді. Наурыз көжеге наурызға арналып сойылған малдың кәделі асына наурыз бата берілген соң жиналған халық ақ мол болсын деген тілек айтып тарқасады. Ақ дастарқан үстіндегі басты тағам ет. Оны беш бармақ деп те атаймыз. Онсыз үстелдің сәні де, мәні де кірмейді. Мінекей біз етті түсірдік, қазаннан ыпыстық. Тұрап жүрейік онда столға, иә, бұл енді менің соғымым далада, өзің көрдің ғой, қазанда піскен ет. Бұны сен мынау дастарханға қазір мынау наны дайын болып жатыр, пісіп жатыр. Соның үстіне әдемілеп турайтын, шайнағанда ыңғайлы болатын деп турайсың ғой енді. Сөйтейік онда. Иә, мен де мына жағынан жайлап турай берейін. Наурыз кезінде жаңа жылда кәдімгідей бірін-бірің үйіңе барып қыдырып демалатын уақыт қой осы. Бірін-біріңмен амандасып, мына жаңа жыл қысты аман есен өткізді, көктемді қарсы алды, Құдайға шүкір деп осындай дастархан жайып, наурыз көжені пісіріп, бірін-бірімізге жақсы тілек айтып дегендей, одан артық не керек? Әлбетте, мына өмірде өстіп еңбектің жемісін жеген, бір-біріне жақсы сыйластық жүрген, одан артық нәрсе жоқ деп ойлаймын. Ой, қазы. Мынау қазы деген енді мынау деген енді мынау. Енді қазыңызды жемей тұру мүмкін емес, міндетті түрде. Енді мынаны қазы тағы да тураймыз. Мынаны біз шетке сала салайын. Анда қауыр сала береміз. Онда алайық. Қаз етті анаған сүрем, ой, нанды анаған сүреміз ба? Міне, нанда дайын болды. Сізге жеттің бәрін тұрақ қойдым менде қазір. Ой, не деген пысық қыз едің. Енді біз енді тұздықты сеу жүрейік. Тұздық та дайын тұр. Тұздық енді қалыптағы рецептпен жасалған не? Оны бәрі біледі ғой. Кәдімгі арасына. Есі енді шынымен керемет. Дәмі мүлдеді. Орыс ағайындар айтты ғой. Мен өз бір сол айтатын осындай кезде. Прощай, диета, извини, желудок. Бүгін асқазанымыз демалып, асқазанымызда наурыз болып отыр. Енді наурыз тоқшылықтың белгісі, ода тұрған ештеме жоқ. Оған енді бетіне нан, ой, нанның бетіне жаңа мынау нені саламыз, етті саламыз. Наурыз көже қалғанша, жаман қарын жарылсын деймін, сондықтан енді шынымен де бәрі болады бүгін. Қазақтың беш бармағы бес саусақпен жеткен қолымды ас. Қазақ халқы бай дейміз. Бай мұраның ішіне бәрі кіреді. Өнері де, мәдениеті де, ұстанған салт-дәстүрі, әдет-ғұрпы, ұлттық киімі мен ұлттық тағамы да. Оның біразы наурыз мерекесінде жарыққа шығады.
Міне бүгін бізге ұлыстың ұлы күні әз Наурызда қазақ эстрадасының жарық жұлдызы Шахизада ханымның үйінде Наурыз көже жасаумен ақ дастарханнан дәм тату беріпті. Ендеше ас болсын. Ал ас болсын. Менің де Наурыз көжем дайын болып, мына қонақтарым алып келіп жатырмын. Ал сіздерден дәмін көріңіздер. Бүгін бірінші Наурыз мерекесінде бірінші біздің шаңыраққа келіп, осы Наурыз көже сіздерге беріп дәм болып тұр екен. Иә, сондықтан ауыз тиіңіздер, мына астарыңыз дәмді болсын. Енді осы биылғы алғашқы Наурызды мына жан досымыздың үйінен бастап отырмыз. Бір жақсылық болды деп ойлаймын. Жалпы барлығының бастауын осы Шахизада бастайды. Сосын біз мына достары қоштаймыз. Сол енді сіздің бастаған осы Наурыз көже біріміздің үйімізді бірімізге қыдырып жүре берейік. Ән айтып отырайық па онда? Төбемізде жұлдыздар үнсіз жымыңдасқан. Бара жатқан самырап, байқалмайды уақыт. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт. Күйге толы көңілдер, араласып биеп, қандай ыстық осы шақ. Асықпа сен егем. Күйге толы көңілдер, араластық биге. Қандай ыстық осы шақ, асықпа сен егем. Асықпа сен егем. Ас болсын, тамақтан алып отырыңызды. Біз бүгінгі хабарымызда осындай құндылықтары бар халқымыздың асыл мұрасының бір ғана бөлігін көрсеттік. Осымен Алматы Лайф бағдарламасының кезекті саны аяқталды. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Баршаңызға ұлыстың ұлы мерекесі Наурыз құтты болсын.